Сүйген қызымды ойланбай жасаған әрекетіммен жындыханаға таңып қойдым. Өзімді қатты өкіндіріп, кінәлі ететін 9 жыл бұрынғы оқиғамен бөліссем деймін. Қазақтар ойыннан өрт шығады дегенді бекер айтпайды екен. Менің басымдағы осындай бір оқиға бір адамның тағдырын күл-парша еткені бар емес пе? Кешірілмес күнә жасаған сол оқиға есіме түссе, әлі күнге денем түршігіп, жаным қатты ауырады. Құрметті оқырман, каналыма тіркеліп, әңгімемді соңына дейін тыңдап, ұнаған болса лайк басып, комментарийде өз ойларыңызбен бөлісіңіздер. Бір күні менің досым Әсет өзінің дос қызының туған күніне шақырды. Ол күні көп шаруам болып, қатты шаршап, диванға қисайсам, ұйықтап кетіппін. Мен қалта телефонның қоңырауы оятты. Әсет екен. Жан таласа, көк жемпірім мен жеңсемді киіп, есікке қарай ұмтылдым. Әсет тұратын ауданда тағы бір досыммен жолығып, сыйлық таңдау үшін гүлдер дүңгіршегіне бас сұқтық. Ол арадан бір шоқ гүлімен қатар мамық үлкен ақ аюды сатып алдық. Қонаққа келгенімізде бізді туған күн иесі алдымыздан күлімдеп күтіп алды. Оның есімі Әсел екен. Биік өкшесі онсыз да сұңғақ қызды сырбаз ете түскен. Ал үстіндегі көкшіл желбірі бар раушангүл түстес көйлегі өзіне құйып қойғандай жарасып тұр. Ал иығынан төгілген ұзын шашы түстес бота көздері мөлдіреп тұр. Үстел үстінде оның кірпік қақпай маған қадалған жанары әбден дегбірімді шығарып, көңілімді елітті. Ұялғаннан қызға қарауға батылым жетпесе де, бүкіл назарым мен жан дүнием тек ол деп айғайлап тұрды. Күліп жатыр, әңгіме айтылып жатыр, бірақ оның ешбірін түсініп жатқаным жоқ. Өйткені бар ойым туған күн иесі сұлу аруда. Мұны Әсет байқап қойғандай, уақытты көп ұзартпай бізді таныстырды. Әсел деді ақырын шыққан нәзік даусы. Ербол деп мен де аузымды жыбырлаттым. Сол арада оны мен жақын танысып білсе бастадым. Кейіннен ол КазМУ-дың сырттай ақылы бөлімінің 2-ші курсында оқитынын айтты. Оқудың ақысын өзі төлейтін көрінеді. Сол үшін жұмыс істеуге мәжбүр екен. Әсел екеуміз бір көргеннен бір-бірімізді ұнатып қалдық. Мұны сол қонаққа келгендердің барлығы байқапты. Осылайша екеуміз жиі-жиі кездесіп, бос кездері бірге өткізетін болдық. Көбіне оны университеттің есік алдынан күтіп аламын. Гүл сыйлаймын, арасында өлең шығарып қоятыным да бар. Бір-бірімізді жақын біле түскенімізге небәрі 2 ай болған. Оған ән шырқаған ұнайтынын. Ол поэзияны жаны сүйетінін. Осылайша бір-біріміздің қызығушылығымыз жақын болып шықты. Бір күні екеуміз паркте келе жатқанда одан қайда жұмыс істейтінін сұрадым. Егер оны айтсам, сен бәрібір мені түсінбес едің, деді Әсел. Мен оған ешбір жұмыстың ұяттығы жоқтығын, ақыңды адал маңдай теріңмен тапса болғаны деп жатырмын. Ақыры ол өзінің құпия жұмысы не екенін айтуға бел шешті. Мен мәйітханада еден жуушы болып жұмыс істеймін. Осыны айтуға ұялып жүрсің бе деп мен күліп жібердім. Тек көп адамдар мен еден емес, өліктерді жуатын секілді қабылдайды. Сондықтан бұған түсіністікпен қарағаныңа рахмет, деді Әсел түсін суытып. Сол күні оны үйіне дейін шығарып салып, құшақтап, бетінен сүйіп қоштастым. Үйге таксимен жеттім. 1 сәуір қарсаңында досым Әсет біздің үйге бас сұқты. Екеуі ара өмір, қыздар, болашақ туралы біраз әңгіменің тізгінін жібердік. Қолында сырасы бар Әсет бір уақытта басына бір керемет идея келгенін айтып, аяқ астынан айран-асыр болды да қалды. Ол қандай немене деп жатырмын, мен де оның желігіне елітіп. 1 сәуірде Әселді қатырайық, дейді ол қос алақанын уқалап. Қалай? Ол мәйітханада жұмыс істейді емес пе? Иә. Менің бір танысым театрда жұмыс істейді. Ол адам қолы барын айтқан. Тура адамдікі секілді манекен қол. Талай елді шошыттық деген. Соны Әселдің жастығының астына қойып қояйық. Есің дұрыс па? Қызды олай шошытуға бола ма екен? Болмайды мұның. Дегенмен Әсет, ол қандай жерде жұмыс істейтінін білесің ғой. Өлікпен жұмыс істеп жүрген адам қандай да бір манекеннен қорқады ма екен? Деп бастырмалатып қоймай қойды. Ақыры оның ақылға сыйымсыз бұл ойына қатысуға келісім бердім. Келесі күні жасанды қолды алып, Әсел жалдап тұратын үй есігінің қоңырауын бастым. Қасындағы қыздар жоқ, жалғыз екен. Ол шай демдеуге ас үйге кеткенде мен жоспарлап келген ойымды жүзеге асырдым. Біраз отырған соң үйіме оралдым. Келесі күні таң атысымен оған қоңырау шалдым. Бірақ ол телефон тұтқасын көтере қоймады. Әлі ұйықтап жатқан шығар деп ойладым. 4 сағат өткен соң қайтадан телефон соқтым. Қайта-қайта телефон номерін терсем де, ар жақтан бір жауап болмады. Ақыры шыдамай оның үйіне қарай тарттым. Есік қоңырауына да ешкім жауап қатпады. Сөйтіп кері оралуыма тура келді. Ертеңінде оның жұмыс орнында жоқ екенін білдім. Шындап қобалжиын дедім. Мұның барлығын Әсетке айтуды жөн көрдім. Ол бірден жетіп келді де, үйіне тағы барайық деді. Бірақ бұл жолы да есік қоңырауына ешкім жауап қата қоймады. Сол кезде көрші әйелден есігінен басын қылтитты. Біз одан Әселді көрген көрмегенін сұрадық. Көршісі 2 күн бұрын оны көргенін айтты. Бірақ кеше осы қабырға жақтан жаман дауыс шыққанын айтты. Мұны естігенде шошып кеттік. Әсет шалт қимылға кірісіп, есікті бар денесімен соққылай бастады. Көршісі бұл қылығымыздан қорқып, милицияға хабарлайтынын айтты. Керісінше біз ол қызға бірдеме боп қалды ма деп қорқып жатырмыз деп түсіндіріп, одан есікті бұзатын саймандар сұрадық. Сөйтіп, ақыры есікті ашықтық. Дәлізде ешкім көрінбеді. Әсел деп дауыстап, оның бөлмесіне қарай бағыт алдым. Жартылай ашық есіктен бірдеңе ағараңдағандай болды. Тез адымдай ол есікті ары қарай серпіп жібердім. Бізбен ілесе келген көрші әйелдің жан дауысы шықты. Ал біз алдымыздағы көріністен қаққан қазықтай қадалдық та қалдық. Шашы жайылып, беті тырналып, көздері алақтаған іш көйлектегі Әсел бізді көргенде төсегінің астына қарай зып берді. Міне, содан бері 9 жыл өтті. Әсел әлі жындыханада емделіп жатыр. Ара-тұра оған барып тұрамын. Бірақ ол басқа өз әлемінде шарлап жүреді. Тіпті мені танымайтын да секілді. Аузынан бір сөз ала алмай қойдым. Ал Әсетпен сол күні жолымыз айырылысқан. Әселдің мұндай күйге түсу себебін Әсет екеуміз ғана білеміз. Ол осыған дейін іште құлыптаулы құпия жатқан. Бірақ осы нәрсе маған маза бермей, өмірімнің мәнісін жойып, алға қадам жасауға мүмкіндік бермейді. Қазір жұмыссызбын. Әлгі жағдайдан соң томаға тұйықталып кеттім. Барлығы жан-жағымнан ұрса береді. Уақыт өтіп жатқанын, жас кезде неге жанталасып жұмыс істеп, Отбасын құрмайсың дейді. Ал егер олар менің бұл қылмысымды білсе ғой, не дер еді? Не істерімді білмей жүрмін.